Сәлеметсіздер ме? Мен Жира Садырбайұлы атындағы орта мектептің 8 сынып оқушысы Нұрғазықызы Әсия. Менің жатқа білетін хикметтер саным 6. Уа жаратқан, уа жаратқан, хақ есігін аша ұстан. Мен бір жемтік, жеді нәпсім аш арыстан. Кінәм шексіз, бақытсыздық батпағынан шығара көр мен бейбақты қасарысқан. Дүние нәпсі, сол іздеген сор қалың, иттей болдым сүйек тастар жолыма кім? Қара басты, хақ жолына мен адастым. Қайда барам, ей достар, не қыламын? Нәпсі шайтан жүргізеді жарық маған. Бір пенде жоқ соған құл боп шалдықпаған. Пендең соры танымаған оң мен солды. Уа дариға, қасіреттен қаңғып барам. Десе сендей мені деткен болды әлімен. Қылығыммен салып біттім елге дәлек. Жүзім қара, басып өткен ізім қара. Қайтыр мен көрінемін, мен қара бет. Әзиз жанның жақсылығын танымадым. Қайтып онда жан сырына бағынамын. Басырмады дәргейіне масыл залым. Я Раббым, енді міне зар қылың. Кінәм ауыр, не бетім бар досқа қарар. Сансыз тәубе жеңілдетпес масқара бар. Құл Қожа Ахмет жылап келді, ал панаңа назарың сал, жерім бар ма басқа барар.